Қонақтар, баршаларыңыз дастархан басына жайланып шайғасып болсаңыздар, бүгінгі тойымызды бастауға рұқсат етіңіздер. Мынау сәлем сермей, әлем сермей дейді. Сәлем сөзің атасы дейді. Сондықтан да ассалаумағалейкум армысыздар. Баршаңыз есен аман бармысыздар. Мұсылман болған соң сәлем десіп алатын салтымыз бар. Бүгінгі мынау ең жақын деген ағайындардың бастарын біріктіріп, жүректерін түйістіріп, даладай дастархан жайып, баладай баршамызды қуантып атқан Асланның бір жасты тұсаукесері құтты болсын деп, бір дуал шапалақ соғып қойыңыздар. Ендеше көп сөйлеп созбай, әдептен озбай, айып болмаса орнымыздан тұрып, шапалағымызда аямай ұрып, жымайып күліп, бүгінгі Асланымызды Асқартаудай әкесімен, Ақжалықты анасымен, сіздердің шабытты шапалақтарыңызбен, құрмет, қошеметтеріңізбен бүгінгі Асланымыздың тұсауын кесіп алсақ па деген ниетіміз бар. Сондықтан да живой кәлдір болып тұра қалайық, бүгінгі Асланымыздың тұсауын кесіп алайық. Сіз болып, біз болып, содан кейін тойымызды бастайтын боламыз. Асланымыздың қос бірдей әжесі келсе, одан кейін Асқартау әкесі. Мынау енді өмір деген енді ақ пен қара тұрады ғой. Сондықтан да мынау ешкімнің ала жібін аттамасын деген ниетпен ала жіпті байлап атқан жайымыз бар. Бұрын енді жіп жоқ кездек немен кескен? Білесіздер ма? Шек кескен. Қандай шекпен? Тоқ шекпен, дұрыс айтасыздар. Не үшін тоқ шек? Тоқ болсын. Көк шекпен кескен. Көктей берсін, өрлей берсін, өне берсін деп. Қазір енді біз енді ала жіппен кесіп атқан жайымыз бар. Ай, бәрекелді. Жолымыз әрдайын ашық болсын деген ниетіміз бар. Қаз балам, қадам бассаң мәз болам, күрмейіңді шешейін, сауыңды кесейін, бисмиллахир-рахманир-рахим. Екі жіпті ырымдап берейік. Кімге бересіз? Құда қаласы сол үйде той болсын. Кереметей кешімізді бастайық. Дастарханымыздың бет-бедесін ашып беретін әулетіміздің үлкендерін ортаға шақырсақ деп тұрмыз. Мына қазақта керемет сөз бар. Жасыл үлкендер өз алдына бір төбе, олар кеткен қызметінде мәртебе. Бәрекелді балам десе болғаны бақ құсының басына кеп қонған дейді. Сондықтан да әулеттің үлкендерін ортаға шақырып, дастарханымыздың бет-бедесін, яғни шымылдырғын ашып алсақ па деген ниетіміз бар. Бәрекелді, қадірменді аталарымыз, апаларымыз, аға жеңгелеріміз, қош келдіңіздер. Той қуаныш құтты болсын, балаларыңыз бақытты болсын. Ал қадірменді қонақтар, дастарханымыз асылда, ақ бауырсақ шашылды деген осы шығар. Алдымызда құйылғаннан бұйырғаннан жақсылап алып отырыңыздар. Барлықтары сіздердің құрметтеріңізге. Енді мынау қадірменді қонақтар, ет дайын болды деген хабар келіп жатыр. Бұл Асанның бір үйір жылқысы бар еді. Сол бір үйір жылқысының ішіндегі ең семізін сіздерге алып келіп отырмын. Бұл жылқының еті Жетісудың жемін жеген, Шудың шөбін жеген, Атыраудың арпасын жеген, Қызылорданың күрішін жеген, Сарыағаштың суын ішкен, доңызбен бірге жайылмаған, бойында витамин жойылмаған, сіздерден басқа қонаққа қойылмаған жылқының еті. Ет. Аша шапалақ ниет. Арнайы сіздердің құрметтеріңізге қазағымыздың ұлттық асы ет. Ал енді қадірменді қонақтар, батаменен ел көгереді, жаңбырменен жер көгереді деп, осындағы әулеттен үлкендерінен бата сұрасақ. Қадірменді қонақтар, ет келгенде қазақ пен қасқырға тесуге болмайды дейді. Сондықтан да мынау сіздерге 4-5 минут уақыт берейік. Алдымызға құйылғаннан бұйырғаннан жақсылап алып отырыңыздар. Барлықтары сіздердің құрметтеріңізге астарыңыз дәмді болсын. Қонақтардың ішінде такой шустрый и быстрый деген кісілер болады. Сондықтан да сол әр столдан бір-бір кісіні ортаға шақырайықшы. Үлкен кіші демейін, Таркөбұтымдағы ең қымбат призді алып келіп отыр. Ішінде толған пасуда. Не бар екен білмеймін, бірақ 10 килограмм. Осы призді біреуіңізге бұйырады. Бұл ойынның аты кім жылдам, кім шустрый, кім быстрый. Бағана музыканы көрдіңіздер ғой, Анжанский полка. Әрбір тос айтқанда, болмаса бір билеп атқанда, сол музыка қойылады, соны анықтап қарап тұрып, билейсіздер. Кім қалып қояды, сол кісі қала береді. Реніш жоқ па? Рахмет. Ал қадірменді қонақтар, астарыңыз әмді болсын. Әрине сіздердің құрметтеріңізбен, қошеметтеріңізбен мың бұралған бишілерімізді ортаға шақырайық. Мадина, приз алға қалай желание бар ма?
білмеймін ғой, ұйықтан жаңа тұрдың ба? Мазаң жоқ қой жода. Репетиция бұл. Рахмет. Қадірменді қонақтар, бізде енді сый-сияпат жетерлік. По 5000 деген приздің барлығын жинап алып кепті. Көгілдір экранға назар аударайық. Апам, ау кім? Кенжебек. Кенжебек. Кенжебек, ұнайды ау дейм, жоқ. Кеңіз. Есіміз кім? Эльвира. Кім бұл? Кенжебек емес па? Уалибек. Уалибек деген кім бұл? Немеді анау? Анау, білмеймін кім екен, мен сізден сұрап тұрмын ғой. Жүсіптің қасында жүретін. Жүсіптің қасында жүретін? Шаншар. Шаншардың кім болады ол? Директор. Директоры. Жүсіпкен бай деп айтып жүрмеңіз, ят болады. Келді міне нағашы, келі бетіне қарашы, жиеннің алдында жайраңдауын қарашы деп осындағы барша Асланның сүт нағашылары және де түп нағашылары келіңіздер, жақсы бір тілек айтып беріңіздер. Кейіпкері кім шынымен, ән жырымның ырғағы сәйкес келеді, жүрегімнің дүрсіліменен. До, ре, ми, фа, сол, ля, си, емсің. Бастаймыз, көгілдір экранға назар аударамыз, жер музыка. Есімнің балға дейсалия. Пойсыздар. Мына кісілердің барлығы вагон. Қазір вагон жинайсыздар. Кімнің вагоны көп болады, сол кісіге 50.000 теңге. Кетік ал. Енді адам санын санамаймыз. Клара, кеді. 낮에는 따사로운 인간적인 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 Кетік ал. 1, 4, 5, 6. 6, 7. Жоқ, 6 деген 6 деген болмайды ғой, аға. Аға, отыра беріңіз. Енді қадірменді қонақтар, енді антрак табанды жалтыратып үйге қайтып кетеңіздер. Қазір ортада барлықтарымыз 30 құрметтік үзіліс.